Orman elimizdің басты байлығының бірі баға жетпес экологиялық және экономикалық ресурсы. Ұлттық игілігіміз жыл сайын қазанның 3-ші жексенбісі орман шаруашылық қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтіледі. Орманшылар әулеті де Ақмола облысында өте көп. Солардың бірнешеуімен тілшіміз кездесіп қайтты. Ақмола облысындағы орман қорының аумағы 1 миллион гектардан асады. Орман шаруашылығының 13 мекемесі мен 2 мемлекеттік ұлттық табиғи паркі бар. Оларда 2000-ға жуық маман табиғат байлығын қорғау күзетінде. Аталған салада тұтастай әулет бірнеше ұрпаққа жалғасып еңбек етіп келеді. Айта кетейік, Ақмола облысы бойынша 50-ден астам орманшы әулеті еңбек етеді. Олар ұрпақтар сабақтастығына ұласқан деуге болады. Асқаровтар әулетінің орман шаруашылығындағы еңбек өтілі 70 жылдан асады. Кезінде отбасының атасы Асқар Собыбеков саналы ғұмырын табиғаттың байлығын көзінің қарашығындай қорғауға зор үлес қосқан. Одан тараған ұрпақ Қайролла Асқаров та осы салаға осыдан 40 жыл бұрын әкесінің жолын жалғастыруға келіпті. Почему я пошел в лесное хозяйство? Әкем Октябрь орман шаруашылығында еңбек етті. Қазір осы салада біздің отбасының 3-ші ұрпағы еңбек етіп жатыр. Мен әкемнің ізін жалғасам, қазір балам менің жолымды таңдап қызметте отыр. Болашақта немерелерім орман шаруашылығы саласындағы біздің соңымыздан ереме деп үміттенемін. Орманшылар әулетінің 3-ші ұрпағы Ардақ Асқаров бұл салаға 2006 жылы келген. Мектепте оқып жүрген кезінде сабақтан қашып кетіп, әкеммен бірге орман аралап кеткенді жақсы көретінмін деп еске алады. Ардақ қазір Көкшетау мемлекеттік ұлттық табиғи паркіне қарасты Айыртау филиалын басқарады. Орман шаруашылығының тарихы 1898 жылдан басталады. 46 мың гектардан астам алқапталып жатыр. Постоянно выезжали в лес с отцом. Әкемнен үнемі қалмайтынмын. Кішкентайымнан бәрін көріп өстім. Заңсыз ағаш кескенді, браконьерлікті бала кезімнен көзіммен көрдім. Орман өрті жиі орын алатын. Сол кезден бастап осы сала ұнады. Сондықтан саналы түрде таңдадым. Асқаровтар әулетінде орман шаруашылығы саласына 4-ші ұрпағы келуі мүмкін. Өйткені Ардақтың ұлы Әлихан да болашақта орманшы болуды армандайды. Өмірін осы салаға арнап, ағашты өлкені аялап, молайтуда барын салып жүрген жандар аз емес. Солардың қатарында Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи паркінде орманшы болып еңбек ететін Айдос Күлболдинов та бар. Қыстың қақаған суығы мен жаздың аптап ыстығында бел жазбай еңбек етіп жүрген азамат. Бұл төңіректе Айдос Күлболдиновтың табаны тимеген жер аз. Орманды күндіз-түні жаяу аралайды. Қыстың қытымыр аязы мен жаздың аптап ыстығын да елемейді. Ет үйренген. Бір жыл орманшы болғаннан кейін, содан бір жыл жұмыс істеген емес, осы ақын жұмысқа үйреніп кетіп, осы басқа жұмысқа, басқа не уже барғымыз деген не қылады. Орман деген сияқты ол кісіні тарта береді. Ағаштың ішіне, орманға, құстармен, немен істегеннен кейін қызықтандырып, тек қана бұдан басқа жұмыс жоқ сияқты болады. Кәсіби орманшының жұмысы қауырт, күн суыса жан жануарларға азық дайындайды, орманның әр шетінде орналасқан науаларға қиыршық тұз әкеледі, пішен жинап сыпыртқы буады. Өзімен бірге балаларын, немерелерін де алып жүруді әдетке айналдырған. Оларға жануарларға қамқор болуды, ел байлығын қызғыштай қорып табиғатпен тілдесуді үйретеді. Бұл сағатымызда әкеммен бірге орманға барып бұтақ жинаймыз. Әкеммен жұмысқа барамыз. Мен әкеме әрдайым көмектесемін. Көптеген жануарларды көреміз. Біз оларды тамақтандырамыз. Айдос Күлбөлденовтың бұл салада еңбек еткеніне 30 жылға жуықтады. Білген түйген аз емес. Кәсіби орманшы адамзат баласының баға жетпес байлығын қорғап аялау қажеттігін балалары мен немерелеріне де әрдайым айтып отырады. Қазір Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи паркіндегі орман алқабын қорғаумен 250-ге тарта орманшы айналысады. Олар жылдар бойы тынымсыз еңбек етіп, жасыл желекті сақтап молайтуға барын салып жүр. Осындай адамдардың қажырлы еңбегінің арқасында табиғат анаға еш қауіп жоқ деп айтуға болады. Өйткені табиғат пен жануарлар әлемі кәсіпқой мамандардың қолында. Гүлнар Бекенова, Ұмсындық Наурызбаева, Бауыржан Смағұлов, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат.